Қарашы шана күмбезі 13-14 ғасырлардағы сәулет өнері ескерткіші. Қожа Ахмет Яссауидің анасы Қарашаштың басына тұрғызылған. Шымкент қаласы Сайрам ауылында орналасқан. Яссауидің анасы Қарашаш ананың шын есімі Айша Бибі. Аңыздар бойынша Қарашаш емші де болды. Бала тәрбиесіне көп көңіл бөлді. Адамдар санасында ол аналықтың биік арманына айналды. Қарашаш ана кесенесі порталды күмбезді құрылыс. Бастапқыда 13-ші ғасырда салынып, кейіннен табиғи жағдайлардың әсерінен әлденеше рет қирап, қайтадан тұрғызылды. Қазіргі кесене 19-ші ғасырдың ортасында салынған. Құрылыс барысында ағаш пен саз қолданылған.